Маусымда қазір елдегі болып жатқан ең үлкен өзгеріс конституцияға өзгеріс енгізу туралы референдум болады. Бұл жаңағы сіз айтпақшы расымен де абсолютті монархиядан, суперпрезиденттіктен кетіп демократияға аяқ басу ма, әлде басқаша бір жай соның көрінісі ретінде ғана басқаша ойларды іске асырудың жолы ма? Осыған келейікші. Иә. Қандай себептер болуы мүмкін? Айтайын қазір, иә. Мына осы жылдың басында, қаңтар оқиғасы өткеннен кейін, британиялық парламентте Маргарет Ходж деген әйел депутат кісі, сол кісі біздің Қазақстандағы коррупция туралы бір үлкен баяндама жасады. Сосын осы елдің біраз азаматын айтты, коррупционер деп, солардың ан жақтағы активіне шектеу қою керек, тартып алу керек дегендей. Соның бәрін тізімін айтып берді. Ол енді тізімнің кем дегенде жартысы бұрынғы президенттің өзінен бастап, сол кісінің барлық жаңағы семьясының мүшелері сол тізімнің ішінде бар еді. Одан кейін көп уақыт өткен жоқ, біздің осы күнгі президент үкіметпен бір жиналыс өткізіп, сонда оларға сондай нұсқау берді. 2 айдың ішінде мына сырттағы ұрланған активтерді елге қайтарыңдар деп. Соған ұсыныс жасаңдар деп. Қандай шешім қабылдау? Қалай қайтаруға болады? Иә. Мен енді жаңа юридическийда білімім бар ғой, иә. Кезінде бірінші алған білімім сол Казгудың заң факультеті еді. Сосын мен заңды ашып қарап ойланып, ана бұрынғы тұрған бірінші президент туралы заң бар. Осы күнге дейін тұр, иә. Сол заң бойынша біз бүкіл ел болып жиналып, Англиядан, Америкадан бәрін бұрынғы президенттің семьясының шығарған нәрсесін елге жинап алып келсек, оны біз мына халықтың қызметіне жарата алмаймыз. Оны ана заң бойынша жинап, апарып, Назарбаевтың қолына, солардың семьясының балаларына, күйеу балалар қыздарына өткізуіміз керек. Өйткені біздің заң бойынша бұның бәрі заңда адамда тиісуге болмайды. Неприкосновенность дейді. Ал оны жағдайды жою үшін ол кездегі билік олай жасаймын деп айтқан жоқ. Сосын мен 9 февраль күні, ақпанның 9-ы, осы жылдың Фейсбукта жазғанмын. Бұл мәселені шешу үшін біз референдум өткізуіміз керек. Сіз сол кездің өзінде референдум өткізу керектігі туралы айтып қойғансыз? 9 ақпан күні жазғанмын. Бәрінен бұрын болжадыңыз? Иә, енді ондай болмаса бұл шешілмейтін болды. Мен бірақ 3 сұрақ қойғанмын. Бірінші сұрақ бірінші президент туралы заңның күшін жою. Екінші сұрақ 90 жылдардағы енді фактически ұрланған үлкен кәсіпорындардың бәрін елдің меншігіне қайтару. И үшіншісі біздің үкіметтен сондай бірнеше миллиард доллар сыйлық алған 2 банк, Халық банк пен Жусанбанк елдің меншігіне қайтару керек деген. Сондай инициатива жасағанмын. Оған енді әлеуметтік желі дейді ғой, онда өте көп қолдау тапты. Көп адам жазды, осыны өткізу керек, жасау керек деп. Біз оған біраз жерге дейін барғанбыз, сайт аштық бұл туралы, референдум 2022.kz деген да. Сосын Фейсбукта бөлек бұл референдум туралы топ құрдық. Бірақ енді мен түсіндім да, осы күнгі билік или өткізбейді референдумды, оған тыйым салады, или бұл инициативаны өздеріне алып кетеді. Ол енді саясаттың заңында, ондай халыққа бұндай үлкен инициативаны, если саяси менеджер болып билікте отырсаң, оны олар беріп қоймайды. Сондықтан мен оған бірақ сосын... Сіздің ұсынысыңызды Тоқаев пайдаланып кетті ма? Пайдаланып кетті деп айтпаймын, өйткені ол елге керек нәрсе ғой. Мен оған қуанамын. Қуанасыз, сіздің ұсынысыңызды ескерді деп қуанасыз. Ескеріп, ол менсіз де олар может ойлары болған шығар. Мүмкін, сіздер бір уақытта ойлаған шығарсыздар. Енді мен 1-2 ай ертерек айттым. Олар да ойланып жүрген. Тоқаев екеуміз бір деңгейде ойлайтын шығармыз десеңізші. Сондықтан ол кісі сондай инициатива жасады, мен тек оған қуанамын.
Ал енді қойылған сұрақ бұл нақты негізгі мақсаты қандай болып мақсаты, тұрса, иә, шын мақсаты. Жаңағы демократияға ауысу, суперпрезидентский республикадан кету, шынайы президенттік демократиялық жүйеге ауысу деген, енді мен айтсам, оған осылай болады деп Сенбейсіз? жоқ, тек үміттенеміз. Үміттенесіз. Тек үміттенеміз, иә. Өйткені ана жобасын мен бәрін мұқият қарап шықтым. Ол саяси реформа жағы, онда енді былай айтқанда әлі пока косметика. Косметикалық жөндеу жүргізу конституцияға. Ал мен ойлаймын, бұның екі басты мақсаты бар. Біріншісі, мына бұрынғы президенттен қалған, сол кісі құрып кеткен, істеп кеткен, иә, саяси жүйені толық демонтаж жасау. Конституциядан бұрынғы президент туралы бір сөз қалмайды. Түгелдеп алынады. Сол мына түгел демонтаждың басы деп осылай сеніп, осыған үміттенеміз. Екіншісі, енді осы күнгі президент кезінде ел күтпеген жағдайда аяқ астынан президент болды ғой. Ана кісіні келеді деп 19 жыл ешкім ойлаған жоқ. 19 сайлап алдық Тоқаевты. Сосын сайлау өткізді. Ол туралы да әркім әртүрлі айтады. Мен енді ойлаймын, мен ойлайтыным бұл дұрыс қадам деп ойлаймын. Өйткені бұл кісі осы референдум арқылы өзінің легитимдігін көтеру. Легитимділігін нақты бекіту. Сол легитимдігін нақты бекіту мақсаты сол деп ойлаймын. Ал қалғаны енді осы екі жұмысты шешіп алса, енді ол кісі білімді, тәрбие көрген, енді көп жерде кезінде істеді, дипломат, талай әлемді көрді. Сондықтан солай деп үміттенемін. Бұл өзгерістің тек қана басы деп. Бұл ертең ана 5 маусым күні дауыс беру өткеннен кейін біз 6 күні аяқ астынан демократиялық ел болмаймыз. Аяқ астынан екінші республика жаңа Қазақстан құрып кетпейміз. Ауысып кетпейміз. Қанша уақыт керек бізге? Енді орысша айтады, политическая воля деген сөз бар, саяси ерік. Сол саяси ерік болса, оның бәрі енді әрі кеткенде бір айда істейтін нәрсе ғой. Негізі.